Сәлеметсіздер ме, достар? Бізге жазылуды және де бір ғана лайк түймесін баса кетіңіз. Егер жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, подписаться түймесін баса кетіңіз. Жылдам хабарнама. Доллардың теңгеге шаққандағы бағамы өзгерді. Доллардың теңгеге шаққандағы бағамы көтерілді деп хабарлайды el.kz ақпарат агенттігі. Қазірсан қор биржасына мәліметтеріне сілтеме жасап, күндізгі сауданың нәтижесінде доллардың орташа салғандағы бағамы 1.23 теңгеге көтеріліп, 464.19 теңгені құрайды. Айта кетейік, ұлттық банктің 13 қаңтарда 1 долларға бағаны айналғандағы ресми бағамы 462.69 теңгені құрайды. Курс.кз хабарлағандай, дәл қазір Астананың ақша айырбастау орындарында америкалық валютаның орта есеппенен 463.165 теңгеден сатылып алып, 466.177 теңгеге сатылып жатыр. Алматының ақша айырбастау орындарында доллардың орташа сатып алу 463.184 теңге, сату бағамы 467.01 теңге. Бізді тамашалауды жалғастырыңыз. Қазақстанның доллардың теңгеге шаққан бағамын қалыптастыруды ұмытпаңыздар.